Елімізде әскерге шақыру науқаны 1 наурызда басталды. Абай облысы бойынша 20 мың азамат осы көктемде әскер қатарына қабылданды. Сарбаздар отан алдындағы борыштарын өз өңірлерінде өтейтін болады. Жонгерлік даярлықта жоғары нәтижесімен көзге түскен әскери қызметшіге жоғары оқу орнының гранты есебінен тегін білім алу мүмкіндігі берілмек. Қорғаныс министрлігі жастарға өзге де жеңілдіктер ұсынып отыр. Толығырақ бейнематериалда. Облыс бойынша 20 мың азамат көктемде әскерге шақырылды. Жастардың 700-і Семей қаласынан. Олар 18 бен 27 жас аралығындағы азаматтар. Болашақ сарбаздар медициналық тексеруден өтіп, әскерге жарамдылықтарын анықтайды. Одан кейін психологиялық тест тапсырады. Осы екі көрсеткіш негізінде әскери бөлімдерге бөлінеді. Биыл қорғаныс министрлігі сарбаздарға өз аймақтарында мерзімді әскери қызметтерін өтеуге мүмкіндік берді. Это первый призыв, когда мы опять же, Министерство обороны будем призывать в некоторые. Бұл біздің қорғаныс министрлігі Семей қаласы бойынша орналасқан кейбір әскери бөлімдерге шақыратын алғашқы үндеу. Әдетте сарбаздарды өзге аймақтарға жолдайтынбыз. Мысалы, Семейдің жігіті басқа өңірге аттанатын. Қазір әскери даярлықты жоғарылату үшін әскери бөлімдерді өз жерлерімізде құру туралы тапсырма алдық. Шақырылатын сарбаздардың саны әскери бөлімдердің өтінімдеріне байланысты болады. Әскерилердің жағдайын жақсарту мақсатында бірқатар өзгерістері бар. Ел алдындағы борышын өтеген сарбаздар 40-тан астам жоғары оқу орындарына ұбытсыз түсе алады. Сондай-ақ кез келген сарбаз 6 айлық қызметтен кейін өз қалауымен келісімшарт бойынша әскери қызметші ретінде тіркелу мүмкіндігіне ие. Граждане призывного возраста после призыва нас. Әскерге шақыртылған азаматтардың әскери қызметкер болғысы келсе, жарты жылдан кейін әскери бөліммен бірдей келісім шартқа отыруына болады. Тиісінше ол жарты жыл мерзімді қызметтің сарбазы ретінде өтеді. Содан кейін есеп беріп, келісім шарт бойынша әскери қызметші ретінде іріктеуден өтеді. Ұлттық ұлан бойынша әзірге әртүрлі өңірлерде Алматы мен Астана қалаларына жібереміз. Семей қаласы бойынша да шақыруларда өзгерістер болуы мүмкін. Сарбаздарға жасалып жатқан тағы бір мүмкіндік бар. Олардың әскердегі электронды күнделігіндегі бағалар жоғары болса, еліміздің оқу орындарына тегін оқуға жолданады. Сарбаздарды әскерге көктемгі шақырды оқаны 10-шы маусымға дейін жалғаспақ. Арайл Малиханова, Айдана Бусурманова, Данияр Айдарбеков, Семей телеарнасы.